Өткен ғасырдың 90-шы жылдары Қазақстаннан тарихи отандарына көшіп кеткен отбасылар көп болды. Негізінен Германия, Польша, Израиль мемлекеттеріне кеткен азаматтардың бірқатары араға жылдар салып туған жерлеріне қайта оралуда. Әсіресе Еуропаны қаржы дағдарысы шарпығалы Қазақстанға оралғандардың қатары көбейіп келеді. Тек қана солтүстік Қазақстан облысынан соңғы 5 жылда Германияға қоныс аударған 546 адамның 196-сы туған елге қайтып келген. Карл Дедерер дүрмек басталғанда алғашқылардың бірі болып отбасымен Германияға жол тартқан болатын. Олар Штутгарт қаласының іргесіндегі елді мекенде тұрып еңбек етті. Өзіне де балаларына да баспана көтерді. Барғандағы мақсатына жетті. И мне шеф мой говорит фирмы, когда он на видео посмотрел здесь все записи, он говорит: «Слушай, а ты что говоришь сюда приехал?» Бірде Германияда жұмыс деген фирмадағы бастығым демалыс кезінде келіп түсірген бейнетаспаны көріп, «Сен мұнда неге келдің?» деп сұрады. Олар таң қалады. Осында жер байлығын көрікті табиғатты тастап, Еуропаға неге көшкенімізді түсінбейді. Халқы кеңпейіл Қазақстанның орны бөлігі екен дейді Карл. Өскен ортасы дос-жарандарына деген сағыныш Карл Ивановичті туған жерге оралуға мәжбүр етті. Өзі тұрған Петерфельд ауылына келіп үй сатып алды. Қазір шаруасын дөңгелетіп отыр. Как там дома? Вот у меня первый вопрос. Как там дома? Ну ничего. Германияға барып тұрам қазір. Сонда олар менен үйде қалай деп сұрайды. Қазақстанда деп емес, үйде деп сұрайды. Менің ойымша енді 5-6 жылдан соң бәрі қайта орала бастайды. Өйткені біздегі жағдай Еуропадағыдан еш кем емес. Жұмыс істейсің бе? Бизнеспен айналысасың ба? Өз еркің. Германияның аумағы Қазақстаннан 6 есе кіші, ал халқының саны 85 миллионға жете қабыл. Қазақтың кең даласында туып, еркін өскен кешегі отандастарымыз енді елге оралуды жөн санап отыр. Соңғы 5 жылда Қазақстанға Германиядан 149 адам, Польшадан 15 адам, Израильден 7 адам қайтып оралды. Осы қайтып оралған адамдар барлығы да өздерінің қалаған жерлерінде тіркеліп, сол жерде тұрып жатыр. Әртүрлі себеппен қайтып келіп жатыр. Мысалы, Грециядан қайтып келген Кузьменко, Қазақстан Республикасының азаматы. Ол Грециядағы экономикалық дағдарысты себеп қылып келіп отыр. Қазақ халқына алалау жат, сондықтан да тілі мен діні, ділі бөлек өзге ұлт өкілдерін өзі көтеппей бауырына басып отыр. Оны қазақ халқының қадір қасиетін түсінгендер ешқашан ұмытпайды. Қазақ жерін отаным деп білетіні сондықтан. Оны Карл Дедерер ашық айтады. Солтүстік Қазақстаннан Сағындық Сәйбетұлы, Евгений Мутель, Қазақстан ұлттық арнасы.